varikoz kesirliği hakkında düşünüp bir ucuz indesle. Vena kan tamırlarının diyalarının elastikliğinin yoğaluğu ham sol kan tamırlardağı bar klapanlardan uylarının funksiyalarının yoğalganlığı hesabından kesişatın kesirliklerin biri bu hesablanadı. Şunu sizler insanlar bu kesirlikten kesirliğinin ıhtımallığı yoğarda olup gelelim. Kuruluş şunsları menen yalmazsa тяжелый атлетика deymiş, yani ağır atletika menen şoğullanatın sportsmenlerde köbirek uşrağı küzetilmekte. Hamledarlık vaxtında bu keseliklerin yüzeyi şığı köbirek küzetilmekte. Yani, hamlenin uysuğu, uyskerliğin açısında kan tamırlarının kısılıları kelip şıkadı. Ham bu keselik haujalığı mümkün. Ekinci, üçüncü stepindeki ötken bolsa, оған қандай күтім жасау керек? Операция ұсынында емленген науқас өзін тіклеу үшін қанша уақыт ішінде өзін тіклей алады? Ямаса аяққа тұрып кете алады. Яғни, науқасымызға операция, яғни амилятымызды өткізіп болғанымыздан кейін, науқасымыз қанымдай өзінің орнынан тұрып жүріп шығып кете алады. Ассаламу алейкум, саламатлық формуласы көрсетуінің ықыласметлері. Siz ve Ad Latin kanalında Gitar Korsu programımızdan şuda kuvançlımız. Korsutumuzun bugünkü sahne arkalı varikoz keserlikleri hakkında alımat ala alasız. Korsutumuzun bugünkü sahnenin mimanı Hürürk Şüpaker Bajigitova Sağda Tadolla. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Hoş geldiniz korsutumuzge. Yendi korsutumuzda baslar alında bu oluma varikoz keserliği hakkında düşünüp beri bütseniz, endesler. Varikoz keseligi bu en köp tarqalan keseliklerden biri bolup esaplanadı. Bu vena kan tamırlarındağı vena kan tamırlarının diyalarının elastikliğinin yoğaluğu ham sol kan tamırlardağı bar klapanlardan özlerinin funksiyalarının yoğalganlığı hesabından kelip çıkatın keseliklerden biri bolup esaplanadı. Rahmet, şoğalım üçün. Енді бұл кеселіктің халқымыз арасында пайда болу себептері, мысалы, бұл кеселік жасқа байланысты пайда бола ма науқастарымызда, ямаса жасқа байланысты болмаған түрде де бұл кеселік пайда болуы мүмкін бе? Бұл кеселік көбінесе бейімділік, ямаса сол кеселікке бейімділік, ямаса нәсіл қуушы кеселіктердің бірі болып есептеледі. Жасқа байланыстыратын болсақ, қазіргі дәуірде жасларымызда, әсіресе қыз балаларда 16 жастан кейін, ұл балаларымызда болса 14 жастан кейінгі дәуірлерде көбірек ұшырамақта. Қазіргі күнде енді бұл кеселік түрі сол көпшілік көруіміз мүмкін, ямаса естіп отырмыз, кәсіп иелерінде де көп ұшырап отыр. Bu keserlikke bilimlik kaysa kasipte uşrağı mümkün yamasa sol kasip türündegi insanlar bu keserlik men keserlenu ıhtımallığı joğarraq bolıp keledi. Köbinesi bu keserlik bizlerde ağır jumıs islevşi yamasa ağır fizikalıq jumıslar menen yamasa fizikalıq sport türü menen şuğullanuşı insanlarda köbirek uşraydı. Әсіресе көп отырып жұмыс істейтін, ямаса айтамыз, көбінесе құрылыс жұмыстары менен, ямаса тяжелый атлетика дейміз, яғни ауыр атлетика менен шұғылданатын спортсмендерде көбірек ұшырауы күзетілмекте. Рахмет, сұрағыңыз үшін. Енді мінекей көпшілік жағдайларда хамледарлық уақытында бұл кеселіктің жүзеге шығуы көбірек көзделуі мүмкін. Бұл хақында да сол түсінік беріп өтсеңіз. Хамледарларда бұл кеселіктің келіп шығуы көбінесе хамледар уақытындағы гормонал фонлардың бұзылуы, яғни бұл гормонал фонлардың бұзылуы нәтижесінде қан тамырлардағы эластиктердің жоғалуы, ham sol dövrde yani hamlenin uysuğu, uyskerliğin açısında kan tamırlarının kısılıları kelip çıkadı. Ham bu keserlik haujalığı mümkün. Hamledarlarda köbinesi jins organlarında ham аяқларда көбірек ұшырауы көзетіледі. Бірақ, уақыттың өтуіменен егер бірінші һәм екінші дәрежелі варикоз кеселіктері ұшыраса, хамледен кейін, яғни туылғаннан кейін
бала дүйнөгө келгенден кийин бул кеселликлердин асти ахырлык менен жоголуун көзөтүүбүз мүмкүн. Мынеги энди дастлепке дарежедебиз 2-чи һәм 3-чү дәрежеге өтүп кеткен болса, оокасларыбыз кандай эмлеу илажларын чөлкөмөстүрүү керек өздөрүн тиклеу үчүн. Көплеп халларда бизлер 3-чү, 4-чү дәрежелеринде, яны ауыр халларга өткен вакытларында бизлер оокасларыбызга оператив жолдор менен бул кеселликти эмлеу жолдорун маслахат этип калабыз. Енді оператив жолларына туры келетін болсақ, яғни тоқтайтын болсақ, бізлер жеңіл түрлер, яғни 2-ші, 3-ші дәрежелерінде көбінесе склеротерапия һәм флебоэктомия операцияларын маслахат етіп қаламыз. Бірақ егер науқасымызды тексергеннен кейін, яғни тексеру сулары алып барылады, яғни доплероскопия деп айтылады. Бұл тамыр жолларындағы тромбтардың барлығы, яғни клапанлардың бұзылғанлығын толық тексеру ден кейін біздер тотальный эндовенозный абляция операциясын маслахат етіп қаламыз. Бұл операциямен біздер сол жолдардағы клапанларды орнына қайтару һәм тромбтарды алып тастауға ерсеміз. Рахмет, сұрағыңыз үшін. Енді бұл операция ұсылында емленген науқас өзін тіклеу үшін қанша уақыт ішінде өзін тіклей алады, ямаса аяққа тұрып кете алады? Бұл операциялардан кейін науқасларымыз 20 минут, ярым сағаттан кейін өз аяқларынан жүріп кете алады. Яғни бұл операциялар күнлеп, яумаса хаптелеп жатып, емлену, яумаса консерватив ұсылларды емлену талап етпейді. Яғни науқасымызға операция, яғни амилиатымызды өткізіп болғанымыздан кейін науқасымыз қадымгідей өзінің орнынан тұрып, жүріп шығып кете алады. Ал бірақ толық физикалық қуаттылығын өзінде тіклеп кете ала ма? Сол ярым сағаттан кейін? Яқ, біздер уақыттың өтімен, яғни бір апте, яғымаса бір ай дауамында науқасқа ауыр жұмысларымен шұғылланбауына, һәм һәр сол бір ай дауамында эластик бинтті орап жүруін маслахат етеміз. Уақыттың өтімен, яғни аяқтағы, яғымаса басқа да айтамыз, жынысы органлардағы варикоз веналары, яғни веналарымыз өз орнына қайтып, өзінің функцияларын толық масластырып алғаннан кейін басқа да жаңа айтылғандай ауыр жұмыстармен шұғылдануы, яғни басқа да нелерді істеуге рұқсат бере аламыз. Енді міне сол бүгінгі күнде сыр емес, ер балаларда да варикоз кеселдігі келіп шықпақта. Ал бұл кеселліктің ер балаларда күзетілуі қандай ақыбетлерге алып келуі мүмкін емленбеген жағдайда? Емленбеген жағдайда варикоз кеселлігі ер балаларда көбінесе айтамыз, яғни варикоцелия деп айтылады. Бұл тұқымдандардағы спермалардың раважланбай қалуы, яғни сол жерге келіп тұрған азықтық заттардың болмай қалуының нәтижесінде бипұшлық келіп шығуы мүмкін. Бірақ егер аяқта, яғни біздер айтамыз, аяқтағы варикозларды көбінесе аяқлардың тез шаршауы, яғни аяқ функцияларының, аяқ бұлшықеті функцияларының өз жұмысын атқару кемеюі алып келуі мүмкін. Мінекей бұл кеселлікпенен сол операция жолымен емленгеннен кейін бұл кеселлік тағы да тәкірарлануы мүмкін ба? Бұл кеселлік мүмкін. Себебі біз ісілген сол ісленген вена тамырлары, яғни бұл біздердің тек арғы тамыр болып есепланады. Хам уақыттың өтуіменен егер бұл кеселлікке бейімділігі бар адамлар болса, яғни науқастарда, көбінесе бұл кеселліктің қайталануын күзетуіміз мүмкін. Себебі перифериядағы дейміз, сол текара тамырдың қасындағы тамырларда ем, клапанлардың бұзылуы, һәм эластигінің жоғалуы күзетілуі мүмкін.
Енді осы кеселіктің науқастарымыз өзінде бұл кеселіктің ауыр дәрежелерге өтіп баратырғалығын, яғни өз организмінде қалай білсе болады? Яғни қандай белгілер жүзеге шығады ауыр дәрежелерге өтіп баратырған уақытында? Емесе асқынулар. Бұл кеселіктің тикарға асқынулары деп біздер көбінесе бұл тамырлардың яғни өзінің функцияларының жоғалтуын айтамыз. Яғни көзге көрінуі, аяқ тері қабатларында уже айқын көзге көрінуі бұл асқынулардың яғни бірінші һәм екінші дәрежеден үшінші төртінші дәрежеге өтуі нәтижесінде көруіміз мүмкін. Енді көбінесе үшінші төртінші дәрежелерінде бұлар аяқлардағы ісіктердің пайда болуы, яумас айтамыз түнгі аяқ бұлшықетлерінің тартылуы, аяқтағы, яғни көп жүргеннен кейін аяқлардағы аурулардың сезілуі көрсетілуі мүмкін. Рахмет, жауап үшін. Енді бұл варикоз кеселілігі өлімге алып келуі мүмкін ба? Яғни асқынулар дәрежесіне қараған халда. Варикоз кеселігінің ең тикарға асқынулары бұл тамырларымыздағы, яғни тромбофлебит деп айтылады, яғни тамырлардың жемірілуі, сол тамырлар қасындағы бұлшық еттердің жемірілуі. Айрым қалаларда есе өкпе веналарындағы тромблардың көшуі нәтижесінде өлімге алып келуі көрсетілуі мүмкін. Бұл кеселікке жолықпау үшін, яғни бұл кеселікпен ауырмау үшін қандай іс-әрекеттерді шөлкеместірілген мақсатқа мұвафық болады? Яғни бұл кеселіктің алдын алу үшін біздер көбінесе науқасларымызға, яғни инсанларға деп айтамыз, халқымызға деп айтамыз, ауыр жұмыстармен шұғылданып жатқан науқасларға һәр жарым сағат, бір сағат я болмаса 2 сағаттан аяқ шынығуларын тез-тезден істеп тұруы, көп отырушы кәсіпшілікке ие болған инсанларға есе һәр 2 сағаттан аяқ шынығуларын өткізіп тұруын мәслихат етіп қаламыз. Рахмет, сұрағыңыз үшін. Енді бұл жоғарыда айтып өттіңіз, бұл кеселіктің асқынулары ақыпетінде де сол бір қанша жаралар келіп шығуы мүмкін. Бұл жаралар сол қантлы диабет, яғни созылмалы кеселіктер мен науқас кеселіктер бар болған науқастарымызда қандай ақыпетлерге алып келуі мүмкін? Қантлы диабеті бар науқастарда көбінесе бұл кеселік 3-4 дәрежелеріндегі пайда болған тері жаралары, я болмаса тромбофлебит деп айттық, бұл кеселіктің емленуіне көп дәуір талап етуші кеселіктердің бірі болып есептеледі. Яғни қантлы диабеті бар науқастарымызда жаралардың тез азықлануы, яғни сол жердегі инфекциялардың азықлануы күшейіп кетеді. Соның нәтижесінде жаралардың бітпеуі, һәм басқа да, яғни абсцесс кеселіктерінің көбірек ұшырауы күзетіледі. Рахмет, жауап үшін. Көрсетуім үшін өзіңіздің қымбатлы уақытыңызды ажыратып, сол күзетушілерімізге тура мәслихаттарыңызды берген үшін сізге рахмет. Енді өзіңіздің де сол көрсетуіңіз һәм де сізді күзетіп баратырған ықыласметтілерімізге ұсыныс һәм сол тілектеріңіз болса жолдасаңыз болады. Халқымызға айтатын габымыз, яғни бұл кеселіктің алдын алу үшін өзіңіздің денсаулығыңызға қатты ітібарлы болын деп қаламыз. Хам ешқашан ауырмаң, сау саламат болын. Мінекей ұсының менен көрсетуім үшін ажыратылған уақыт та өз жұмағына жетіп қалды. Көрсетуіміздің бүгінгі саны арқылы өзіңізді қызықтырған сұрауларыңызға жауаптар ала алған болсаңыз, біз бұдан жүді қуаншылымыз. Қатысқаныңыз үшін рахмет.